Бүгінгі видеода цунамиден брейнроттар құтқар ойынында құпия есік тауып алдым. Ол есікке кіру үшін Сэмми маған жарларды бұзатын құрылғы берді. Соның арқасында цунамидің құпиясын аштым. Ал ол қандай құпия екен білгіңіз келсе, оны дәл қазір видеоға лайкты басып, арнаға жазыл. Саған 3 секунд берем. 1, 2, 3. Арнаға жазылдыңыздар ма? Лайк бастыңыздар ма? Ендеше біздер видеоға кеттік. Достар, біз базамыздың алдынан шықтық және фаст цунами кетіп бара жатыр ғой мына жерде. Менің естігенім бойынша, бір жердің жарында жырық бар екен. Соның ішінде не бар екенін білу үшін дәл қазір цунамиге кірдік, достар. Ойбай, мына цунамилердің арасынан қалай жетеміз ол жаққа қарай? Сол қызық болып тұр, құрметті досым. Мә, ар жақта күшті күшті нәрселер бар шығар, иә. Қай жақта екен ол? Былай жүгіреміз, былай. Ох, міне, достар. Е, мынаның ішінде ме екен? Мә, Сэмми айтты маған, осының ішінде бір нәрсе бар деді. Барсаң, саған қызықты болады деген ойдамын деп айтқан. Енді барып көрейік, достар. Енді мына қалай кіреміз, достар? Қазір мен жүгіріп келіп бар күшпен соқсам, жылдамдығым неше болып тұр? Максимум болып тұр. 145, 145 пен келіп соғуым керек болып тұр ғой. Ал көрейік, ал. 1, 2, 3. А, буф. Ойбай, кірмей қалдым ғой. Мүмкін, қайтадан соғып көру керек шығар, достар. Кеттік. Және ей, неге кірмей жатыр? Дәл қазір сіздер лайк бассаңыздар, біз мына жерге міндетті түрде кіріп кетеміз. Сол үшін лайкты басып басып жіберіңіздер. Ал кеттік, ал. 1, 2, 3. Ойбай, қалай кіреміз, достар? Лайк баспаған сияқтысыздар ғой. Тез тез видеоға лайкты басып жіберіңіздерші. Ал біз мына жерге қазір міндетті түрде кіреміз. Ох, достар, Сэмми маған мынандай балға берді ғой. Енді мына балғамен, ойбай, мына балғамен мынаны сындырып кіріп кетуіме болады сияқты, достар. Мына қараңыздар, қазір балғамен келіп ұрып көрейікші. Ал, 1, 2, 3. Ойбай, мәссаған, біз қайда келдік? Іші мынандай ма, не? Мына жақта цунамидің дауысын естіп жатсыздар ма, достар? Мен де естіп жатырмын. Мына қараңыздар, қасымнан өтіп жатыр. Ей, мынаның артында не жасырынған сонда? Соншалықты барлық адамдар білгісі келетіндей нәрсе бар ма екен шынымен де? Ар жақта не бар екен, а? Оп, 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 мына жақта бірдеңе бар ма екен, а? А! Ойбай, ана жер қауіпті екен, достар. Енді мына, ей, ой, тағы түсіп кеткен шығар десем, әйтеуір түспеппіз ғой. Мынау не? Е, мынау не, достар? Мәссаған, мына жерде, достар, мына туннельдің ішіне кіріп көрейік енді. Оп, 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 оп. О, кірдім, кірдім, кірдім. Ей, іші қорқынышты ғой мынаның, қап қараңғы. Адам жүре ма мына жерде, достар? Мәссаған. Ей, мынау не? Ар жақта тұрған не, достар? Ойбай, ойбай, мына жақтан да өте алмай жатырмын ғой мен. Неге өте алмай жатырмын мен, достар? Мынау не алдымда тұрған? Ойбай, мынау не, достар, а? Қалай ойлайсыздар, достар? Комментарийге жазыңыздаршы, мынау не? Ой, ей, ойбай, достар, бірдеме болды мынау. О, мына жақтан құлап келдік па біз сонда? А, ана жақтан. Ей, мынау не болып кетті, достар? Мен қай жаққа түсіп кеттім? Мына жерде брейнроттар не істеп жатыр барлығы? Лерили, ларила, капучино, ассасино, бір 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 потапим ыңғайсыз тұр екен. Ойбай, мына жерге. Достар, мынау сатылып кеткен менің брейнроттарым ғой. Мен брейнроттарды сатсам, осылай мына жаққа келіп сонда. А, мәссаған, достар, сонда менің әрбір сатылған брейнротым осы жерге келіп түседі екен. Мәссаған, достар, мә, мен оны білмеппін ғой. Бүкіл брейнроттарымыз осы жақта жатыр. Енді қазір тағы брейнрот сататын болсам, мысалы, ойлаңыздаршы, мына жақтан келіп зырғанап түседі екен. Ойбай, сіздер білдіңіздер ма, достар, цунамиде осындай нәрсе бар екенін? Мәссаған, құрметті досым, ох, охо, мынандай жаңалықты сіздер естімеген боларсыздар. Мынау кәдімгідей ашы ашу, мынау кәдімгідей, достар, керемет қой. Брейнрот мынау кәдімгідей керемет қой, достар. Білмеймін, мен айтарға сөзім жоқ. Мынандай жерде мен мүлде көрмеппін. Қараңыздаршы, мә, брейнроттар, сатылып кеткен брейнроттарым жатыр. Ойбай, орангутуни, ананасини жатыр ғой ана жерде, флюри флюра, достар. О, бұны камбалабу, бәрі жатыр. Тим Чиз не істеп жатыр енді, достар? Мына жерден қалай шығамыз? Мен не үшін кіріп кеттім сонда? Осыны көру үшін кірдік па біздер? Енді қайда барамыз, ей? Вообще түсініп тұрған жоқпын, достар. Миллер. А, Дауыс қай жақтан шығып жатыр, достар? Мен осы ойынның разработчигімін. А, кімсің сен? Қайдасың сен? Мен саған көрінбеймін, мен сені қазір аңдып тұрмын. Ойбай, ей, аңды ба мені? Егер мені көргің келсе, осы жақтан құпия есікті тауып алуың керек. Мынаның ішіне ба? Иә. Ойбай, достар, іздейік та құпия есікті. Так, құпия есік, құпия есік қай жерде болуы мүмкін? Басқа ешнәрсе айтпайсың ба? Басқа жоқ. Ойбай, достар, достар, енді құпия есікті көріп тұрсыз. Ей, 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 брейнроттар, тұрыңдар, ей! Мыналар, мыналар не болған, достар? Мына қараңыздаршы, жатыстарын қараңыздар, мына жатыстарын қараңыздар, достар, мына брейнроттардың. Енді құпия есік қайдан табамыз, достар? Мен түсінбей тұрмын, құпия есік қайда бар екен. Іздеп көрейік не болса да. Енді мына жерден шығуымыз керек шығар біздің де. А, қайда? А, құпия есік дейсің бе? Ох, мынаның ішіне кіріле ма, не? Ойбай, достар, мына қараңыздар! Е, разработчик, мен таптым! Ойбай, уа, паркур! Ойбай, бүйтіп, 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 а а а у, ойбай, мына жерден бүйтіп секіріп кетуге бола ма, не? А, так, достар, мәссаған, мен мына жерден кіріп едім, ар жақта құпия туннеліміз жалғасуда. Енді мына жерден қалай өтеміз екен? Бүйтіп секірсем, ойбай, у, қалай өтіп кеттім, достар? Мен мына жерде паркур бар екенін де дұрыс көрмей қалдым ғой. Мынандай ыңғайсыз паркурлар тұр ғой, достар. Ойбай, өтейік, өтейік! Ойбай, а, мына жерде өттік. Енді жаңағы разработчик не дейді екен дейін десем, е, мынау не, қайтадан паркур ма? Ай, мен мүлде паркурға дайын емеспін, достар. Бұл көп қой паркур, неғып көбейтіп тастаған? Ал жақсы, ары қарай не болатыны маған да қызық енді, сол үшін мына паркурда өтіп, е, мына мен бойыммен бірдей ғой мен. Так, достар, әрі қарай бірдеме қылып өтуіміз керек. Ойбай, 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 а, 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 мына жерде қалай өтемін енді? Мына үшеуінен, төртеуінен жақсы өттім, мынадан да өтіп көрейін. Охо, охо, а, ойбай, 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 мынадан ар жаққа секіруім керек, достар. Опа, бұл, мәссаған, ең қиын паркур ғой, бірақ маған қызық болып тұр, достар. Мына паркурдан өтсем, ар жақта бірдеме бар сияқты, достар, ар жақта бірдеме бар сияқты. Мына жоғарысына дейін өтуім керек болып тұр ғой. Так, бүйтіп алайық. Аха, ойбай, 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 бүйтіп алайық, достар. Аха, мына жерде бүйтеміз, аха, бүйтеміз. Ойбай, мына жер енді сәл қиындау. О, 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 ойбай, әрі қарай, достар, мынау, мынау сұмдық қой мынау, достар, мынау, мынау сұмдық қой, қалай өтеміз? Ойбай, құлап кетпекші, құласақ, қараңыздаршы, жердің асты не болып жатқан. Достар, біз жақындадық, мә саған, жақындаған сайын одан сайын қиын болып жатыр ма дедім. Мә, мынада қалай өтеміз, достар? Мынау нүкте ғой. А, достар, мына құпия жерге жақындаған сайын паркурымыз қиындап бара жатыр. Мынау кіп кішкентай ағаштардың үстіне қалай мен, а, болады екен. А, а, ойбай, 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 мына жақтан бір шықтым, жақсы, мына жерде бірдеңе қылып өтеміз. Аха, бүйтеміз, бүйтеміз. Достар, мен жылдамдығымды мына паркурдан өту үшін түсіргенмін. Енді бір жақсы идея келіп тұр. Мына жылдамдықты көтеріп, мына жерде бір секіре салсам не болады, достар, бүйтіп? Ой, ойбай, ойбай, достар, жылдамдықты қайтадан мына жерде бүйтіп секіріп ішіне кіріп кете. Е? Не болды мына жерде? Үшеуі мына жерде не істеп тұр? Түрменің ішіне қамалып, ашу керек қой мынаны. Е, шығыңдар, ей! Мен достарым, неғып ютубер достарымның барлығын қамап тастағансың, ей? Қайда анау манағы? Алло, ей! Е, манағы, манағы қайда, достар? Сөйлеп жатыр еді ғой біреу, мына жаққа кел, мына жаққа кел деп. Мен сенің артыңдамын. Ей! Кімсің сен? Мен осы ойынның зұлым разработчигімін. Ойбай! Үшеуі қазір менің түрмемде сөйлей алмайды. Мә саған, бәсе, үшеуіне ей, ей десем сөйлемейді ғой бір. Сен не істегенсің оларға, ей? Зұлым! Оларды өз түрмеме қамап қойдым. Егер оларды шығарғың келсе, сенің осы видеоң өте көп лайк жинау керек. Қанша лайк жинау керек? 15 мың лайк жинау керек. Сол кезде мен оларды шығарамын. Құрметті достар, мына видеоға тез-тез 15 мың лайк жинап тастайықшы, сонда біздің ютубер достарымыз да мұны зұлым жіберем дейді. Енді жібермеген жағдайда білмеймін. Зұлым, жібере салшы. Жоқ, бірінші 15 мың лайк жинау керек. Достар, менде бір күшті идея болып тұр. Мына жайлап шет жақта тұр ғой. Астына бір қарасаңыздар, астында ештеңе жоқ. Сол үшін бүйтіп тұрып, мына бір зұлым, жібересің ба, жібермейсің ба? Жоқ, жібермеймін. А, да? Егер осы видеоң 15 мың лайк жинамаса, мен сені де осы жерге қамап қоямын. Ойбай, достар, тез тез 15 мың лайкты барлығымыз басып тастайық. Сосын мына ютубер достарымызды құтқарып, өзіміз де шығып, қайтадан цунамиімізге баратын боламыз. Ей, абайлашы. Сондықтан, құрметті досым, сенің лайкың дәл қазір маңызды болып тұр. Сіздермен бірге болған Миллер Плей арнасы. Келесі жүздескенше, досым. Мына тұрған екі видеоны көруді ұмытпа.